Павлодар облысы коронавирус инфекциясының таралуы жағынан елімізде көш бастап тұр. Жуырда мектептердегі кезекші сыныптар қашықтан оқу үрдісіне көшті. Ақсудағы қарттар үйінде жаппай індет жұқтыру дерегі тіркелді. Бүгін облыс жұртшылығының карантин режимінде өмір сүріп жатқанына бір ай болды. Сақтық шаралары жан-жақты қолға алынғанымен аурудың беті қайтар емес. Қазір осы өңірден тілшіміз Қарлығаш Қасиетова бізбен тікелей байланыста. Тағы эпидемиологиялық ахуалға тоқталсаңыз. Қайырлы таң, Марал. Павлодар облысында тұрғындар арасында коронавирус инфекциясының таралу көрсеткіші өте жоғары болып тұр. Тәулігіне 100 сырқаттан тіркеліп жатыр. Жуырда Ақсу қаласындағы қарттар үйінде жаппай індетке шалдығу дерегі тіркелді. Ауру жұқтырған 65 адамның 33-і ауруханаға жатқызылып, 27-сі дәрігерлердің бақылауына алынды. Бір адамның жағдайы ауыр. Бүгінгі таңда облыс бойынша барлық мектептерде кезекші сыныптар карантинге байланысты қашықтан оқу үрдісіне көшті. Өйткені ұстаздар арасында індет таралған. Ал ірі сауда үйлері, базарлар мен мәдениет ошақтарының жұмысына әлі де шектеу қойылған. Сенбі, жексенбі күндері қаладағы қоғамдық көліктер жүрмейді. Карантин талаптарының қатаң сақталуын арнайы мониторингтік топтар бақылайды. Қарлығаш, карантин енгізілген бір ай ішінде эпидемиологиялық ахуалды тұрақтандыру мүмкін болмады. Бұған не себеп? Мамандар не дейді? Бұл бәрімізді де алаңдатып отырған сауал. Денсаулық сақтау басқармасының мамандары мұны суық климатпен байланыстырады. Шекараның дер кезінде жабылмауда өз әсерін тигізген екен. Сондықтан мамандардың пікіріне құлақ ассақ. Егер де осы қызыл аймаққа кірген облыстарды бақылайтын болсақ, ол жаңағы көбісі солтүстік жаңағы облыстары, одан басқа ол осы қызыл аймақтағы аумаққа кірген жаңағы облыстар, жаңағы осы суық климат болғандықтан, ресеймен шекаралас болғандықтан осы себеппен байланыстырады. Негізгі себебі енді Қазақстан Республикасының жаңағы бас санитариялық дәрігердің жаңағы осы шекараны кесіп өтуді жаңағы бақылау тек 6 қазаннан бастап қана жүргізіле бастады. Ол уақытқа дейін қанша адам жаңағы расталған жұқтырған коронавирустық инфекциямен кіргені белгісіз. Ол коронавирустық инфекция ол жаңағы ұзақ процесс, яғни адам жұқтырғаннан кейін ол басқа адамдармен жаңағы байланыста болады. Ол бірден емес, бір 2-3 аптадан кейін, 1 аптадан кейін өзінің симптомдарын жаңағы симптомдары анықтала бастайды. Дәрігерлер жағдайдың бақылаудан шығып кеткенін жоққа шығармайды. Бұл жағдай сақтық шараларын күшейтуге міндеттеді. Біз қазір міне облыс аумағындағы ең ірі тосқауыл бекетінде тұрмыз. Мұнда қалаға кіріп шығатын барлық көліктер мұқият тексеруден өтеді. Көлік нөпірі жоқ. Кем дегенде бір 3 минут қана осында аялдайды. Менің жанымда қазір осы облыстық полиция басқармасы басшысының бірінші орынбасары Жасқарат Қайыров тұр. Жасқарат Иманбекұлы, осы карантин басталған мынау блок бекет қойылған бір ай ішінде 600 мыңдай көлік 1 миллионнан астам жолаушысымен өткен екен. Жалпы осы бағыттағы жұмыстар қалай жүргізіліп жатыр? Енді 9 қарашадан бастап бізде аумағымызда, облыс аумағымызда 12 блок бекет және 7 санитарлық бекет орнатылды. Солардан өзіңіз айтып кеттіңіз, 600 мыңнан астам автокөлік өтті және мыңнан астам адам басы өтті. Миллионнан, да, 1 миллионнан бастап. Енді ешқандай ахуал жағдай болған жоқ. Тұрақты жұмыс істейді. Күнделік кезекке полициялар 5-тен 6-дан полициялар түседі. Олар түнде 12 сағаттан жұмыс істейді. Таңғы 9-дан кешкі 9-ға шейін және кешкі 9-дан таңғы 9-ға шейін. Енді автокөліктерді өткізіп жатқан өзіңіз көріп тұрсыз. Бәрі тіркелген. Да, Павлодар инфо несінде тіркелген. Соларды планшет бойынша тексереді. Тексерген соң өткізіп береді. Енді мен айтып кететінім, бір айдың ішінде мұнда қылмыстар да ашылған кездер болды. Және күдікті жүрген адамдарды ұсталған болды.
енді әкімшілік құқықтарды біз өте қадағаламаймыз, бірақ енді мына грубый нарушение дейміз ғой, соларды қадағалап, мына 30-дан астам автокөлік иелері ұсталған, олардың бұрынғы көлік жүргізу құқықтарынан айырылған сот бойынша, солардың автокөліктері қазір айыппұл тұраққа салынып, қойылып, өздеріне айыппұл салынды. Сонда сіздер тек қана мынау тосқауыл бекеттеріне өткен адамдар тексермей, қылмыстық істерінде бетін ашып жатсыздар ғой. Солай деп түсінуге бола ма? Енді бәрін бірдей тексереміз. Енді біздің тосқауылдан өткен соң әр адамға жеке біз қарастырамыз. Енді мына зеленый зона дейміз, жасыл жолмен біз жолаушыларды таситын автобустарды өткіземіз. Оларға кедергі келтірмейміз. Және мына тамақ таситын, жаңада басқа бір өндірістер таситындарға оларға кедергі келтірмей солар өткіземіз. Қалғандарды бәрін кәдігіндей планшетті ашып тексерген кезінде олардың рұқсаттарын, сонда ол планшетті салынған басқа тізімдерді шығатын болады. Күдіктеме, жайкісіме, сотталған ба, тағы да басқа тізімдер шығады. Сонан бастап біз тексереміз. Рахмет сұхбатыңызға, уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін алғыс айтамыз. Бүгінгі күні облыс бойынша ковид жұқтырғандардың жалпы саны 7000-нан асып кеткен. Бұл індеттің өзі расталған және расталмаған деп екіге бөлінеді. Сол тұрғыдан алып қарасақ, көп адамдар расталған түріне шалдыққан екен. Олардың бәріне сапалы медициналық көмектер көрсетіліп жатыр. Дәрі-дәрмек қоры жеткілікті, тапшылық жоқ. Күрделі кезеңде жиын, той, мерекелік шаралардың бәріне бірдей шектеу қойылған. Мен ойлаймын, жағдай әлі тұрақталып, қызыл аймақтан шығамыз. Соған үміттенеміз. Марал, менің айтарым осы. Ақпаратыңызға рахмет. Павлодар облысындағы эпидемиологиялық жағдай жайында баяндаған әріптесім Қарлығаш Қасиетова. Хабарымызды жалғастырамыз.